Өткен жылғы қызметінің нәтижелерін талдағаннан кейін біздің кәсіпорынның басшылығы жарнамалық науқан өткізуді шешті. Маркетингтік стратегия шеңберінде өзіміздің танымал өніміміз 6-8 сантиметр өлшемді сүзгі қағаздан жасалған жаңа пакеттегі түйіршіктерде хитта шай өндіруді бастауды жоспарладық. Біз 20 жыл болды биопрепараттар дайындаумен айналысып келеміз. Барлық уақытта жаңа өнімді меңгеріп келеміз. Біздің кәсіпорын Воронеждегі ірі өндірістік бірлестіктің құрамына кіреді. Арнаны шай пакеттерінде шай шығаруды бастау 5 алдан келін, ең қысқа мерзімде жарнамалық науқан жүргізу үшін жоспарланған болатын. Шай пакеттерін пайдалану шайдың пакеттік түрінде арнада материалға бөлінуін қамтамасыз етеді. Өндірісті дайындаудың жетекші технологы ретінде маған машинаның өнімділігін арттыру мүмкіндігі бар сүзгі пакетінде хитта шай шығаратын жабдықты табу тапсырылды. Іздеудің негізгі критерийлері: біріншіден, жабдық толығымен автоматтандырылған болуы керек, сөмкені беру, дәнекерлеу, кесу. Екіншіден, машинаны басқару қарапағым және қарапағым болуы керек. Машинаны құрастыру және орау цехына орналастыру жоспарланған болатын. Шай шығару үшін шайға арналған сүзгі қағазын пайдалану жоспарланған болатын. Технолог ретінде мен өндірістің барлық кезеңдерінде фармацевтикалық препараттарға қойылатын талаптарды сақтау маңызды екенін түсінемін. Ылғалдылық деңгейі, бөлмедегі температура, фармацевтикалық өндірісте шикізаттың, дайын өнімнің сапасына талдамалық бақылау жүргізу қажет. Біз гигиеналық қызмет талаптарын қамтамасыз ету үшін сапалы жабдықты пайдалануымыз керек. Сондықтан, сүзгі пакеттеріне шай орауға арналған автоматты жабдықты таңдау мәселесіне өте мұқият қарадым. Мен қиын мәселені шешуді ең танымал әдіспен бастадым. Интернеттен іздеу. Әріптестерімнің ұсынысы бойынша мен бірінші кезекте еуропалық өндірушілерге жүгіндім. Мен өзім екі компанияны таңдадым, біреуі Италияда, екіншісі Словенияда. Оларға электронды пошта арқылы өтініш жіберіп, 3 күннен кейін мен итальяндық компаниядан жауап алдым. Ол өндірісті тоқтата тұруға балансты жабдықты жеткізе алмайтынын айтты. Словениядан келген компанияда электронды хатта ТМД елдермен жұмыс істемейтінін жазды. Бірінші қадам мен үшін сәтті болмады. Білдім, деп жауап безінхадлық положение. Және жалғастырды іздеу шешімдер міндеттері. Шай орауға арналған ұқсас жабдықты мен 3 қытай өндірушісінен таптым. Олармен телефон арқылы балансқа шықты. Мен таңдаған компанияның менеджерлері маған жауап бермеді. Олардың машинасы тігістерді дәнекерле ала ма? Сөмкелерді автоматты түрде кесіп таста ала ма? Дайын машинаны алуға болатын кезде сағатына 1000 қап өнім бере ала ма? Осы сұрақтардың барлығында мен біз бәрін жасамыз деген сөзді естідім. Бір компания менімен қытай тілінде сөйлесе бастады. Мен әңгімені ағақтадым. Нәтижесінде мен шай түйіршіктерін орауға арналған жабдықты өз бетімше таңдау мүмкін емес деген қорытындыға келдім. Және маманға хабарласуды шештім. Маған машина, оның мүмкіндіктері туралы толық ақпарат беретін, біздің материалмен жабдықты асынатын, жеткізу шарттары туралы ататын кәсіпқой керек болды. Бастапқыда қытайлық делдалдарды қарастырмау туралы шешім қабылданды. Көбінесе Қытайдан өндірушілердің тікелей өкілдері болады. Мен бұл кезеңді қайтадан өткізгім келмеді. Және ресейлік делдалдардың көмегіне жүгінуді шештім. Мен келесі критерийлерге сүйене отырып, маман таңдадым. Фармацевтикалық жабдықтарды сату нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеу, клиенттердің оң пікірлері, компания сайтында ақпараттың қолжетімділігі, машинаны жеткізудің ыңғайлы шарттары. Осы параметрлер бойынша мен 4 компанияны таңдадым. Барлығына электронды пошта арқылы сұрау жіберіп, мен 2 компаниядан жауап алмадым. Бір компания олардың жөндеу бойынша маманы жоқ екенін ескертті, және жабдықты орнатудың барлық процедурасын өз бетінше орындау қажет болады. Бұл опция маған ұнамады. Мәскеуден келген компанияның бір менеджері маған сұрақтарыма сауатты және сындарлы жауап бере алды. Маған бұл маманың іскерлік көзқарасы ұнады. Бұл компанияның менеджері сыпалы түрде жүгінді, жабдықтың қажетті қуаты туралы көптеген сұрақтар қойды. Орау үшін қандай материалды қолданамыз? Шай пакеттерінің қажетті мөлшері. Телефон арқылы алдын ала кеңес алғаннан кейін маман шай пакетіне және конвертке орау машинасын ұсынды. Мен бұл нұсқаны біздің компания басшылығымен келісіп,
Біз таңдалған машинаны жеткізуге келісім жасастық. Бүкіл өндіріс кезеңінде мен электронды поштаға тапсырысымның дайындығы туралы есеп алдым. Шай орау машинасы жасалған кезде менеджер біздің шикізатты асыналған жабдықтың жұмысының бейнесін жіберді. Орамдағы сүзгі материалынан конверт балда болады. Оған шай түйіршіктері автоматты түрде мөлшерленеді. Сары түсті екінші орамнан конверт түріндегі шай пакетіне арналған қаптама қалыптасады. Далын шай пакеттері пакеттің шетін дәнекерлеуге арналған арналы үстелге келеді. Менің тапсырысым шарт бойынша көрсетілген мерзімде жеткізілді. Машина тот баспалтын болаттан жасалған, жабдықты басқару қарапағым және қарапағым болды. Біз жабдықты алғаннан кейін екі апта ішінде оны орнатып, іске қосып, қызметкерді оқыттық. Нәтижесінде сүзгі қаптамасындағы фитті шайды 4 ай ішінде өндіріске енгізді. Мүмкін, егер мен жабдықты өз бетімен таңдасам, осында қысқа мерзімде мұндай керемет нәтижеге қол жеткізе алмас едім. Тәжірибе көрсеткенде, сүзгі пакеттеріне шай орауға арналған автоматты жабдықты таңдауда кәсіби маманның көмегіне жүгіну дұрыс болды. Нағыз кәсіпқоймен сөйлескеннен кейін, мен өзім аздап ақылды болдым. Көп нәрсені үйрендім және жақсы мұғалімнің сөздері сенімен келіспейтініне сенімдімін. Мен мұны өз тәжірибемнен тексердім.